Офицер мырзалар, биологиялык коргоо бөлүмчөлөрүнүн патруль, блокпост жана медициналык мекеме бригадаларынын жумушу жөнүндөгү баяндамалар. Генерал мырза, бүгүн де аскери медициналык бөлүмчөлөрдө курулуп аскерлердин аскери бөлүмдөр менен мекемелердин эпидемияга каршы иш-чараларынын орундалууна бакылоо жүргүзүлдү. Өнөрлүк колбасылыктар менен десанттык чабуулдоо аскерлерине жоопкерлик тапшырма берилди. Батыс өнөрлүк колбасылыгынын жоопкерчилик аймагында 4-нчү жагдай режимин камтамасыз этүүгө 948 адам жумулдурулду. Актау, Актобе, Атырау калаларында 17 блокбекет коюлду. Казыргы убакта блокпосттар менен патрульге дезинфекция жүргүзүү боюнча жумуштарга колбашчылыктын жеке курамы 1800ден астам аскери кызметчилер кызмет аткарууда. Шыгыз өнөрлүк колбашчылыгынын жоопкерчилик аймагында жеке курамнын 2171'i тартылды. 20 жедел топ, 23 блокбекет уюмдаштырылды. Алматы өңүрлүк гарнизон жеке курамынан саны 2994 аскери кызметчи Алматы қаласы бойынша қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз ету бойынша іс-шаралар белсенді түрде атсалысуда. Төтенше жағдайды қамтамасыз ету үшін 393 адам іске қосылды. Қарағанды қаласында 309 адам, Көкшетау қаласында 54 адам. Әскери көлік авиациясының 8 ұшағы, әскери авиациясының 25 ұшағы тартылды. Күн сайын 722 қызметкер мен 59 техника жұмылдырылады. 28 блок бекеттерде 102 қызметкер мен 12 автомашинаның қызметі ұйымдастырылды. Төтенше жағдай режимін бұзған үшін 186 азамат ұсталды. Сонымен қатар Ішкі істер министрлігімен бірлесе отырып, патрульдеу кезінде 735 бағыт бойынша 4 қылмыстық құқық бұзушылық орын алды. Ұшқышсыз ұшу аппараттары айналаны шолу мүмкіндігін кеңейтеді. Барлық бағыттар бойынша блок бекеттерді бақылауға мүмкіндік береді. Олар әуе барлауын жүргізіп, карантиндік аймақтардың шекараларын рұқсатсыз айналып өткендерді байқай алады. Ескертемін, барлық командирлер жеке қорамның денсаулығын сақтауды қамтамасыз етсін. Қазақстан Республикасы Қарулы күштерінің стратегиялық басқару орталығы бұл әскердегі жағдай мен жүргізіліп жатқан жұмыстар жайлы барлық ақпарат келіп түсетін бөлімше. Орталық арқылы әскери басшылық барлық деңгейдегі командирлермен тұрақты байланыста болады. Ақпарат жиналғаннан кейін деректер жедел өңделеді. Қабылданатын шаралардың тиімділігіне талдау жүргізіліп, жаңа нұсқаулар беріледі.